Қымбатты көрермен, әуелеткен әннен кейін хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Біздің студиямызға кезекті қонағымыз келіп жайғасты. Оңтүстік арнасындағы Таң нұрының төрінде Жұмабек Анар Тұралықызы, оқушылар сарайының педагогы, балалар психологы. Анар ханым, көңіл күйіңіз қалай? Қайырлы таң. Жақсы, рахмет. Бәрі тамаша ғой. Көрісу күні құтты болсын. Рахмет, сіздерге де. Жалпы, өзіңізді балалар психологы деп жатырмыз, психолог деп жатырмыз. Енді осы бала психологиясының дамуы қалай болу керек және? Жалпы, баланы ана құрсағынан бастап дамыту керек. Осы кезде бізде аналардың ролі өте үлкен болу керек. Айтып жатады ғой, жүкті кезде сабырлы болу керек, депрессияға бой алдырмау керек деп, осының барлығы баланың дамуына әсер етеді. Егер ана жүкті кезінде көңіл күйі болмаса, не болмаса, қандайда бір депрессияға ұшырайтын болса, оның тікелей әсер етеді. Балаға әсер етеді. Және бала туылған кезден бастап, ол бала бақшаға барады, өскеннен кейін мектепке барады. Оның барлығы психологиялық дамуды қажет ететін жастар деп айтуға болады. Жалпы енді осы тұста кішкентай балаларға, жасөспірім дамып келе жатқан балаларға смартфон беру қаншалықты дұрыс, жалпы қанша жастан бастап берген дұрыс? Иә, бала психологиясына өте әсер ететін осы біздің ұялы телефондар, иә? Иә. Ұялы телефон болғанда да қазір біз әлеуметтік желілер деп нақтырақ айтсақ болады. Себебі YouTube желісіндегі шетелдік жасалған бейнероликтер балалардың дамуына өте кері әсерін тигізеді деп айталамыз. Себебі баланың тілі, ақыл есінің дамуына осы әлеуметтік желі тікелей әсер етеді. Қазіргі таңда бұл актуалды проблема деп біз айталамыз. Себебі балалар телефон көрген сайын оларда қимыл қозғалыс азаяды. Ұсақ моторикалар дамымайды, тілі дамымайды. Үйде үлкендермен, бауырлармен, ата-анасымен оларда сөздік қарым қатынас болмайды. Осының барлығы тілдің дамуына тікелей кері әсерін беріп отырады. Сол үшін мен ата-аналарға, үлкендерге психолог маман ретінде беретін кеңесім, белгілі бір режимді сақтау арқылы ғана смартфонды беру керек. Яғни максимум күніне бір сағат қана. Және берген кезде ол жерде қандай контентті көру керек? Осыған назар аударсақ, не көрсетуге болады балаларға? Мен айтар едім, бізде балапан телеарнасы бар, иә? Сол жерде балалардың жас ерекшеліктеріне сай бірнеше бағдарламалар бар. Соларды көрсету керек. Себебі бұл пайдалы ғой. Пайдалы. Пайдалы болғанда да енді теріс әсер етпейді балаға. Иә, балаларға қазір әсіресе жаңа бір жастан асқан балаларға, екі жасқа жақындаған балаларға тыныш отыру үшін телефонды бере салады. Жылап атса телефонды бере салатын отбасыларды көріп жүрміз. Оның сол салдарынан да болу керек жаңағы. Ақыл есінде болсын, тілінде болсын, дамуы кешеуілдеп жатады. Қазір көп болмаса да бірнеше отбасыдан байқап жатамыз жаңағы. Әр үшінші отбасыда деген диагноз қойды деп жатады. Бұл диагноздың әсері осы ғаламтордан ба? Және де оны бізде әлеуметтік бізді көріп отқан ата-аналарда бұл диагноздың белгілерін білмеуі мүмкін. Жалпы оның белгілері қандай болады жаңағы? Балаларына телефон беретін ата-ана нені ескеру керек? Балаларында алғашқы белгі қандай болған кезде жұмыс жасау керек? Негізінде осы 100% телефоннан ол ауру болады деп біз нақты айта алмаймыз, себебі әртүрлі болуы мүмкін. Бірақ осы смартфонның әсері міндетті түрде болады. Енді оның алғашқы белгілері, егер бала жастайынан айлық кезінен бастап телефон көріп өсетін болса, уақыт өте келе бала 8-9 айында атына қарау керек шақырған кезде. Атына қарамаса, әкел, бер деген сөздерді түсінбейтін болса, онда ол алғашқы белгілері деп біз қарастыруымызға болады.
Көзге тіке қарамау деген дегенді айтады. Көзге тіке қарамау. Аяқтың ұшымен жүру. Аяқтың ұшымен жүру. Бір орында көп айналу. Оның бәрі осы ЗПР, одан кейін аутизмнің белгілері болып табады. Алғашқы белгілері. Осы алғашқы белгілерін байқаған ата-ана не істеу керек? Әрине. Ем-дом шараларын жүргізу мақсатында қандай шара қолданады? Немесе кімге апарады? Ең бірінші әрине мамандарға жүгіну керек. Оның ішінде психологтарға. Егер тілінде кемістігі болса, логопед мамандарға жүгінуге болады. Және міндетті түрде невропатологтарға жүгіну керек. Яғни сөйлеп кетеді, ой өз бұлай өз істейді деп жай ғана мән бермей қоюға болмайды. Иә, себебі қазіргі таңда негізінде мән бермейтін ата-аналар өте көп. Ол баланың еркелігі деп қабылдайды. Жұрттың балалары да ілесіп кетеді, бәрі сондай деп қабылдайды. Олай емес, себебі мектепке барған кезде бала өзінің жасына сай болмауы мүмкін. Және де қазіргі таңда бізде балабақшалар бөлінеді ғой. Коррекционный балабақшалар және денсау балалар баратын балабақшалар. Соның ішінде денсау балалар баратын балабақшаның өзінде диагнозы бар балалар келіп жатыр ма? Көп. Тіпті бір топта үшеуден кем емес. Олар ортаға қалай бейімделеді жаңағы? Енді көпке топырақ шашпаймын, енді кейбір ата-аналардың мойындамауына, немесе дәрігерлердің дұрыс диагноз қоймауынан дені сау деп оларға анықтама беріледі де, сосын ол балалардың арасында жүреді. Оның ең үлкен минусы деп айталамыз, дені сау емес жаңағы денсаулығында ақауы бар балалар, дені сау балаларға кейде теріс жаңағы әсер етіп жатады. Сол кезде біз енді маман ретінде диагноз қоя алмаймыз, себебі дәрігер емеспіз. Сол жақтарынан біз психолог мамандарда балабақшада сондай мәселелер туындап жатады. Енді өзіңіздің практикаңызда осындай балалар болды ма? Қандай жұмыс жасадыңыз? Қазіргі таңда практикамда ондай балалар бар. Жасы 4-тен асқан балалар бар. Мүлдем сөйлемейді, атына да қарамайды. Бірақ жаңағы айтқанымдай, олардың анықтамасында баланың дені сау деп көрсетіліп тұр. Анасымен сөйлестім. Ол кісі енді жақында ғана босанған ана болғаннан кейін, кішкене әлдейім өскеннен кейін күн жылғанда баламды міндетті түрде емдетемін деді. Бірақ сонда да біз жұмыс жасап жатырмыз қолымыздан келгенше. Және сол екі баланың біреуінен жақсы нәтиже көріп жатырмыз. Бала сөздерді қайталап, түсінік пайда бола бастады, атына қарайды, айтқанды орындай бастады, бірақ әлде де өзіндегі жасына сай емес. Артта қалу бар. Жасына сай болу үшін бір жаста қандай сөз білу керек, неше сөз білу керек, екі жаста қандай сөз білу керек, қай жаста сөйлеу керек негізі? Жалпы бала бізде бір жастан бастап балада тіл шыға бастайды, жаңағы апа, ата деген сияқты сөздерді айта бастайды да, бір жарым жасқа дейінгі баланың сөздік қорында 10-15 сөз болу керек. Бір жарым жасқа дейінгі? Иә, ал бізде қазіргі практикамда ондай өте 15 сөзді айтатын балалар өте аз. Тіпті тек ата-апаны ғана шектеліп жатса, оның өзі қазіргі таңда қазір уже қуаныш болып қалды деп айтсақ болады. Себебі осы смартфонның әсерінен балалардың тілінің шығуы өте кеш болып жатыр. Себебі бала қозғалыссыз, міне жай ғана мына саусақтың ұшының қимылының өзінен баладағы тіл дамиды. Ал смартфон көрген бала қозғалыссыз қарап отырады. Сол үшін ата-аналарға кеңесім, балалармен көбірек жұмыс жасау керек. Тек балабақшада немесе мектепте мамандарға ғана тапсырып қоймай педагогтерге, үйде өздері айналысу керек баламен. Осы үйде айналысу деп жатырмыз. Қазір осы өзіңіз сияқты мамандар әлеуметтік желіні жақсы жүргізіп, түрлі ойындарды көрсетіп жүр. Көп байқаймын, осы Инстаграм желісінде болсын, қолдан үйде неше түрлі бояулар, түстерді ажырататын сондай ойындарды пайдалануға болады ғой. Болады әрине. Үй жағдайында. Үй жағдайында тіпті шығынсыз
үйде бізде жармалар бар ғой, ас дайындайтын. Иә, күрішті, күріш, маш, жаңағы қарақұмық деген сияқты жармалардың барлығын араластырып, балаларға алдарына бір-бір кесе беріп, мыналарды бөл деп бөлгізіп берсе, оның өзі баланың дамуына едәуір жақсы әсер етеді. Сонымен қатар балалар сурет салса да олардың шығармашылық дамуы өте жақсы деңгейде көрсететін болады. Тамаша. Рахмет, Анар ханым. Құнды ақпараттарыңызға, кеңесіңізге, енді бізді көріп, тамашалап отқан жас ата-аналар болса, оларға қандай кеңес айтасыз, және де таңға тілегіңізді жолдасаңыз? Мен ата-аналарға кеңесім, балаларыңыздың дамуына ерекше мән беріңіздер. Себебі бала өзінің дамуына жасына сай болу керек. Және де осы тұста бала мектепке баратын кезде дамуынан кеш қалып қоймаңыздар. Балаларыңызбен жиі әңгімелесіңіздер. Балаларыңыздың сұрақтарына жауап беруге ерінбеңіздер. Себебі баланың болашағы біздің қолымызда. Тамаша, таңғы тілек болса, көрісу күнімен құттықтап қойсаңыз болады біздің көрермендерімізді. Таң нұры көрермендерін көрісу күнімен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға тыныштық, амандық тілеймін. Балаларыңыз аман болсын, болашақтары жарқын болсын, заманымыз тыныш, аспанымыз ашық болсын. Рахмет сізге де, Анар Тұралықызы, бізге келіп ақпарат бергеніңізге. Олай болса, біз хабарымызды әрі қарай Мадина Садуақасованың орындауындағы әсем әнмен жалғастырсақ.